Паркер, Человек-паук үйіңдесің деп ойлаймын. Мен өрмекші адамды өлтіруге келдім. Ал алдыңғы қолдарым бұз. Опа. Исақ. Қайдасың? Үйінде ешкім жоқ қой, чё-то. Мә саған керек болса. Дәретханасында шығар. Бергел бері. Жоқ, ол жоқ бұл жерде да. Ол енді қай жерде? Қыздар бөлмесі, мынау қандай бөлме тағы да? А, бұл баспалдақпен келетін бөлме. Жарайды. Кеттім мен. Ол үйінде жоқ, кешірім. Мен сені бәрібір де тауып аламын, өрмекші адам. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Қалада біраз тыныштықтар орнат қалды, ә? Қане, үйге барайық. Ей! Үйге не болған? Менің үйіме не болған? Е, менің үйіме не болған? Оп, бір төсегім жоқ, как раз менде бір төсек бар еді. Қойып қояйын. Е, мына есіктер. Есіктер ашық. Үйіме де болмаған менің. Походу менің үйіме ұры түскен сияқты, достар. Как раз менде айна бар. Алтыншылық жаңелде ана песоктардан алып келгем. Ай, істеп не қылып өз қолыммен істегем айна, короче. Соны былай қойып қояйын. Ай, ама. Бұл жайтты ертең талқылармын. Хей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, мистер Бейбіт. Бүгін біз, достар, короче, осылай көріп отырғандарыңыздай, менің үйіме ұрлыққа түсіпті біреулер. Достар, не көріп отырғандарыңыздай, менің үйіме біреулер ұрлыққа түсіпті. Қан ешқандай заттарыма тиіспеген ба, холодильникті көріп. Бақытта ештеңе жоқ. Бәрі түгел. Түгел, нормально. Мынаны алып алайын бір екеуін. Жарайды, бүгінше ұйықтайын, ол мәселені ертең талқылармын. Ох, таң атты ма? Жарайды. Құпия бөлмеме барайын. Костюмді киін. Опа. Таң. Опа. Юху. Достар, сіздер менің қалай ұшып мына жанындағы кукла дегеннен көрсеңіздер болады. Мына куклам тұр. Уху. Кеттік. О, ары қарай ештеңе көрінбей жатыр. Қазірше мына жерге жабыса тұрайын. Кеттік. Опа, хопа. Жұмысқа келдім. Мен киімді, костюмді өзгертіп тастайын. Қазір, достар. Все болды. Жұмысқа кірдім. Ей, найзағай, сенің құрбаның кім? Менің құрбаным Питер Паркер. Сенікі ше, өрмекші адам. Дұрыс айтасың, менің де кегім бар сол өрмекші адамнан, Питер Паркер. Бүгін үйіне бардым, айнасын сындырып, үйіндегін шашып кеттім. Бірақ үйінде жоқ екен ол. Ол қазір қай жерде? Мен өрмекші адам қайтсем де өлтіргім келеді. Мен оның үстіне дәл осылай найзағай түсіріп жүрсем, ол өледі. Келдім ау ақыры. Е, мына жер көтеру үшін білесің бе? Құмымның жартысы кетті ғой, мен құм адам болам. Сенің атың кім болады? Менің атым Сегіз аяқ. Менің атым Найзағай болады. Е, мына үстінде зұлымдар отыр ғой. Қалай жағдай, зұлымдар? Мен гоблин боламын. Гоблин, сені білеміз ғой. Жарайды онда, сендерге бірдеңе айтайын. Біз гоблин екеуміз Питер Паркерді, өрмекші адамды іздейміз, потому что біз ұша аламыз. Ал сендер оларды өлтіресіңдер. Жоқ, оларға біз сендерге хабар береміз, сосын барлығымыз жиналамыз. Осы жерде жарай ма? Жарайды, кеттім мен ендеше. Ема. Опа, опа, юху. Қалайсыңдар, достар? Всем привет, друзья. Мен бүгін, достар, қалада ұшып жүргенді видеоға түсіретін боламын. О, жабысып қалайын дедім ғой. Юху. Короче, достар, мен осылай белгісіз себептермен тор атып шығып кететін болдым. Сіздерге, достар, видео ұнап жатса, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ай! Жабысып қалдым ғой. Жарайды, ештеңе етпес, достар. Жайлап былай өтіп кетейік, кеттік. Достар, видеоға семіз лайктарыңызды басып отырыңыздар. Мән бермеңіздер. Опа, кеттік. Достар, сіздерге мен бірдеңе айтып кетейін. О. Ештеңе айтпаймын, ойнатарым. Кеттім мен өзімнің үйіме. Бара берейін. Опа. Хоп. Уху. Осындай қалаларда ұшқанды ұнататынмын мен. Е, түсіп кетейін дедім ғой. Қақта менің үйім. Үйімді таппай қалмайын. Уху. Мен бұл қалаға енді жаңадан келгенмін, сол себепті қаланы дұрыс білмеймін. Қалуы мүмкін. А, міне үйім. Достар, видеоны осымен аяқтаймын. Келесі жүздескенше қош, сау болыңыздар.